Солтүстік Қазақстан университетінде болашақ мамандар үшін ірімшік жасау технологиясы тақырыбында шеберлік сағаты ұйымдастырылды. Оны Польшадан арнайы шақыртумен келген ірімшік жасау бойынша маман, магистр инженер Петр Гужинский өткізді. Университеттің агротехникалық факультетінің білім беру бағдарламасында ірімшік және сүт сарысуынан өнімдер өндіру технологиясы пәні бар. Бүгінгі шеберлік сағаты студенттерге де оқытушыларға да қызықты болмақ. Өйткені болашақ мамандардың алтауы дипломдық жұмысты ірімшік жасау технологиясы бойынша жазып жатыр. Жастар европалық ірімшік жасау жолымен тәжірибе жүзінде танысуға мүмкіндік алды. Бұл мастер-класса ірімшіктің барлық классификациясы көрсетіледі, және де бірнеше сорттармен өндіру технологиясымен таныстырылып өтуде. Бұл студенттеріміздің біліктілігін арттыру үшін өте маңызды шара деп ойлаймын. Және де бізде бұл азық-түлік кафедрасында бұл мамандық бойынша пәндер оқытылады, ірімшік өндіру технологиясы. Және бұл мастер-класс сол мамандықты арттыра түседі деген ойдамын. Еуропалық үрдістер мен ірімшік өндірісіндегі проблемалар. Польшадан келген инженер таныстырылымда бұл өнімді жасаудағы маңызды құрамдастар туралы айтып, құпиясымен бөлісті. Одним из этих трендов есть, конечно, низкий жир. Трендтердің бірі май аз, тұз аз. Ірімшіктерге қатысты жаңа заманауи технологиялар бұл таза зат белгі. Ешқандай қоспасыз, консерванттарсыз ірімшік. Бұл тақырыпты толық айту керек. Мұндай іс-шаралар оқытушылардың біліктілігін арттырады, студенттердің білімін арттырып, болашақта қолдануға мүмкіндік береді. Майгүл Сейілбек, Наталья Аитова, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.